қала тынысына алматы жарық энергиясын тиімді үнемдеуге көшті Жұрда қала шамдары диодтыға алмастырылады ол үшін қазынадан 34 миллион доллар бөлінген еуропалық қайта құру және даму банкімен бірлескен жобада 70 мыңдай үнемдегіш шамдарды орнату көзделіп отыр электр энергиясымен емес газбен қуатталатын шамдар сонау есте жоқ ескі заманда тек маңызды жерлерде орнатылғанына кәрі тарих куә алғашында олардың саны бесеу уақы болған ал 1874 жылға қарай билік олардың қатарын 33-ке арттырыпты қала көшелерінде саябақтарда және алаңдарда орнатылыпты ал әлі дейін раритетті шамдарды қала орталығындағы аулалардың бірінде кездестіруге болады ал келесі жылы қала көшелерін жарықтандырудың жаңа дәуірі басталмақ тіпті бұл тұрғыда алматы екінші лос анджелес атанат. оған да негіз жоқ емес Қолғалың қалы отырған жоба періштелер қаласында іске асырылған нәтижесі де жаман емес көрінеді 70 миллион ақшы доллары жұмсалып 140 қырық мың шам орнатылды энергияны пайдалану 15 есеге өнемделді. көмір қышқыл жайылуы азайған осындай көрсеткіш бізде де тұлғалар сенімді в рамках кредитного проекта алғашқы кезеңде 15 бес жиырма мыңдай майшамдарды мәдени және тарихи орталықтарда орнату көзделіп отыр жаңа шамдар келесі жылы қондырылмақшы сондай ақ жарықты қадағалап отыратын диспетчерлік пункт құрылады сондай нысанның қазір қаламызда тек біреуі ғана бар ол тек жекеменшікте еуропалық қайта құру және даму банкімен бірлескен жобасының шеңберінде келешекте тағы біреуі заманауи үлгіде құрылып ол қала әкімшілігінің бақылауында болады ал қалада орнатылған натрийлік шамның қуаты екі жүз ватт болса жарық диодты шам 140 қырық ватт жұмсайды сондай ақ орнатылатын шамдар жеті он жылға дейін шыдамды айта кетейік қазір түнгі алматыға жарық беру үшін жетпіс бес мыңдай шам ілінген жалпы қала тұрғындарының қуат көзін үнемдеуі көңіл көншітерлік деңгейде тіпті сарқылмайтын энергияны пайдаланатын азаматтардың қатары артқан бүгінде жарық диодты қуатты үнемдейтін шамдарды күн батареясы құралдарды сатып алатындардың нөпірі қалың қалалық энергетика және коммуналды шаруашылық басқармасы бұдан бөлек бір мемлекеттік бағдарлама аясында жұмыс жүргізіп жатыр солардың бірі энерго аудит алдағы жылдары қай жерде қай жер мысалы үйлерде ә, жаңағы аналитикалық жұмыстар жүргізіп нәтижесіндегі қандай қай жерде энергия тиімділікті жоғарылату қай жерде энергия тиімділікті арттыру жұмыстарын жүргізу қажет екендігін ә, жасап береді алты жүз беске жуық ұйымдарда қазір ол энергоаудит жұмыстары жүргізілді қазір жарық диодтық шамдардың шама шарқына шүбә келтірмеген шенділер әлеуметтік нысандарға жаппай орнатқан айта кетейік келешекте бой көтеретін нысандарға сенсорлы шамдармен жабдықтау қолға алынған бұл да электр энергиясын үнемдеуге септігін тигізбек қайырбек жейлібекұлы рашиддин якупов алматы телеарнасы